Біріккен ұлттар ұйымы мен Оксфорд университеті 2018 жылы жүргізген зерттеуге сәйкес әлем халқының 1/4 кедейлікте өмір сүреді екен. Бұл шамамен 1 миллиард 300 миллион адам. Оның 1 миллиард 100 миллионы ауылдарда тұрады. Ал Қазақстанда ше, 2019-ның қазан айындағы мәліметтерге сүйенсек, елдегі 18,5 миллион халықтың 2 миллионы кедейлік шегінде. Ал осы жылдың наурызында елді індет жайлап, төтенше жағдай жарияланып, көпшіліктің жұмыссыз қалғанын ескерсек, статистиканың өскеніне таң қалмауға да болады. COVID-19 тұтас ел экономикасына ғана емес, қатардағы жанұялардың қаржылық жағдайына да соққы берді. Нәтижесінде Қазақстанда кедейлік шегінде өмір сүріп жатқан отбасылардың саны 30 мыңға өсіп, бүгінде 130 мыңға жеткен. Бұл ресми ақпарат, статистикаға кірмегендер де бар әрине. Әлеуметтік жағдайы төмен, жұмыссыз, сәйкесінше табыссыз отырған қазақстандықтарға атаулы әлеуметтік көмек деп аталатын қаржылай қолдау тағайындалады. Жәрдемақы кімдерге беріледі, ол қалай есептеледі, қаржылай қолдауды қалай және қайда барып алуға болады? Ашық ақындық бағдарламасының бүгінгі саны осы тақырыпқа арналған. Бұл жолы формат сәл өзгерттік, тек жүргізуші сол баяғы Саят Ермек. Армысын көрермен, кеттік. Кез келген мемлекетте аз қамтылғандар, әлеуметтік жағдай төмен отбасылар бар. Бұл жасырын емес. Биліктің міндеті оларға көмектесу, жұмыспен қамтылуына, тұрмысын түзетуіне жағдай жасау. Осы мақсатта қолға алынған шаралардың бірі атаулы әлеуметтік көмек. Атаулы әлеуметтік көмек бұл аз қамтылған, жағдайы төмен азаматтарға берілетін көмек. Ол ақшалай түрде және әлеуметтік жағынан бейімдеу, яғни жұмыспен қамту шараларымен қосылып көрсетілетін көмек. 18-ші жылы жәния, аз қамтылған жәния қатарына жату үшін оның орташа жан басына шаққан табысы төменгі күнкөрістің 50%-нен төмен болған жағдайда жататын, және де әр адамға сол өзінің жеке табысы мен күнкөрістің 50%-нің арасындағы айырмашылығы төленетін. 19 жылдың 1 сәуірінен тәртіп кішкене өзгерді. Қазір ол өлшем шарт аз қамтылған жанияның қатарына жату үшін ең төменгі күнкөрістің 50% емес 70%-ne дейін көтерілді. Және де сол жаниядағы бар балаларға, кәмелет жасқа толмаған, бұл нақты мөлшерде 20 789 теңгеде төленетін болды. Мағынасы атаулы әлеуметтік көмектің мынау жанияда өзінің жеке табысы, мемлекеттен төленетін жәрдемақы, зейнетақылар бәрін қосқан кезде, егер де табысы жеткіліксіз болса, бір келісілген, белгіленген өлшем шарттан, сол кезде мынау атаулы әлеуметтік көмек пайда болады. Соны анау жаңағы 70% күнкөріс деңгейінен деп атырмын, соған дейін жеткізу үшін. Дегенмен де өкінішке орай біздің кейбір азаматтарымыз өздерінің шынайы табыстарын жасырып, атаулы әлеуметтік көмектің мүмкіндіктерін теріс пайдаланған фактілерде орын алған. Бұл жерде енді біреуі білместіктен қателесті, біреуі қазақтың пендешілігіне салып, ақыры мемлекет беріп жатыр, нағып алмасқа деп жасады. Бірақ дегенмен де бұның бәрі заңның бұзушылығын алып келді. Мемлекетті алдап, көмекке шынымен де зәру жанұяларға арналған жәрдемақыны қалтаға басу жағдайлары кездесті. Тәп-тәуір айлық ала отырып, немесе бизнес жүргізе отырып, атаулы әлеуметтік көмекке өтініш беру, ақшаны алу фактілері ел бойынша аз болмады. Қаржылай қолдауды тағайындау жүйесіндегі олқылықтарды түсінген билік 2020-ның 1 қаңтарынан бастап жәрдемақыны беру тәртібін өзгертті. Біріншіден, көмек барлық көп балалы аналарға беріледі. Бұл орайда көмек мөлшері отбасындағы балалардың санына байланысты болады. Бала неғұрлым көп болса, көрсетілетін көмек мөлшері де соғұрлым жоғары болмақ. Екіншіден, мемлекет еңбекке қабілетті азаматтарға жұмыс табуға көмектеседі. Егер еңбекке қабілетті атаулы әлеуметтік көмек алушы жұмыс істеуден бас тартса, онда олар және олардың отбасы мүшелері мемлекеттік көмектен айырылады. Үшіншіден, атаулы әлеуметтік көмек тағайындаудан бас тарту үшін отбасының материалдық жағдайы тексеру нәтижелері бойынша қажеттіліктің жоқтығы туралы учаскелік комиссияның қорытындысы негіз болады. Төртіншіден, балаларға арналған кепілдендірілген әлеуметтік пакет пайда болады. 6 жасқа дейінгі балаларға азық-түлік жиынтықтары мен гигиеналық құралдар тегін беріледі. Ал 6 жастан 18 жасқа дейінгі балаларға мектептерде ыстық тамақ, жол жүру шығындары, мектеп киімдері мен оқу құралдары тегін болады. 18 жасқа дейінгі балаларға медициналық көмек, оның ішінде стоматологиялық көмек, тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде көрсетіледі. Мынау атаулы әлеуметтік көмек алып жүрген
жанұялардағы балаларға қатысты төлемді, мына үлкен кісілерінің қателіктерінің, не болмаса басқа бір жағдайларға қатысты бір сақтандырып қалу үшін біз оны бөлек мемлекеттік жәрдемақы дәрежесіне өткізіп жатырмыз. Ол жәрдемақы табысына қарамастан барлық көпбалалы аналарға төленеді. Сондықтан да сол жәрдемақы әрине ол жанұя, аз қамтылған жанұя болса, жалпы жанұяның табысы көлемінде ескерілетін болады. Әрине, төрттен төмен бір, екі, үш баласы бар жанұялар бар. Олардың қиын жағдайда жүрген жанұялар бар. Сондықтан ол жанұяларға атаулы әлеуметтік көмек және кепілдендірген балалардың әлеуметтік топтамасы берілетін болады. Бұл жерде барлығы табысына байланысты. Егер де мен жаңағы мына жерде мысалға келтіріп кеттім бір сұрақты, табысы төмен, табысы жоқ жанұялар бүгінгідей сол 20 мың, 21 мың теңгенің көлемінде сол балаға алатын болады. Төлемді тағайындау бір мәселе болса, оны дұрыс пайдалану бұл екінші мәселе. Жоғарыда айтылды, егер кедейліктің қармағындағы жанұяның еңбекке жарамды мүшесі жұмыс істеуден бас тартса, отбасын асырауға ұмтылмаса, жәрдемақыдан айырылады. Сондықтан бәрі азаматтардың өздерін қаржылық жағдайын жақсартуға деген ұмтылысына тікелей байланысты. Мұндай мысалдар аз емес. Интернет иірімдерінің нақтырақ YouTube порталын ақтара жүріп, біз бейнероликке кезіктік. Тек орыс тілінде дубляжын ұсынамыз, сонымен жоқшылық тауқыметін көріп, кейін атаулы әлеуметтік көмек алып, қазір жағдайын түзеп жатқан солтүстік қазақстандық отбасының оқиғасына назар салайық. Әйелімен туған ағама отын дайындауға көмектесу үшін барғанда таныстым. Отау құрғанымызға 18 жыл. 6 баламыз бар. Күніміз таңғы 8-де басталады. Әйелім ас үйде шай жасайды, балаларды оятады. Үшеуі мектепке барады. Ал мен таңнан кешке дейін қора қопсыда жүрем. Мал ұстау балалық шағымнан қаныма сіңген кәсіп. Егіз екі қызымыз шала туды. Мерзімінен бұрын ниларына қан құйылып дүниеге келді. Оларды емдеуге, дәрі-дәрмегін алуға ақша керек болды. Екі сиырым бірнеше жылқы мен қой болған еді. Бір сиырдан басқасының бәрін сойып, сатуға тура келді. Қазір қыздарым аман есен алдымда жүгіріп жүр. Жастары үш көт олады. Бұл өміріміздегі ең күрделі сынақ болды. Тұрмысымыз төмендеген соң атаулы әлеуметтік көмекке өтініш бердім. Жәрдемақы алып, ақырын-ақырын аяққа тұра бастадық. Бірінші төлемге 70 қаз, 20 тауық алдық. Уақыт өте келе бұзау мен бұқа сатып алдық. Одан бөлек қысқа отын, малға жем шөп алдым. Бұл үлкен қолдау болды. Балаларды да атаулы әлеуметтік көмек есебінен киіндірдік. Өйткені менің тапқан таянғаным күн көріске жетпейді. Бизнес бастау курстарынан өтіп сертификат алдым. Жобамды қорғап, енді гранттан үміттеніп отырмын. Қой мен жылқы өсірмекшімін. Аталған бағытта жұмыс істесем деймін. Өйткені қолымнан мал баптауғана келе. Жанұямды аяққа тұрғызып, ақша тауып, ешкімге тәуелді болмау үшін тырмысып жатырмын. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындалмас бұрын жанұяның айлық табысы есептеледі. Яғни, отбасы мүшелері алатын зейнетақы, жалақы мен барлық мемлекеттік жәрдемақылар қосылады. Бұл тізімге айтпақшы алименттер де кіреді. Егер осының бәрін қосқанда шыққан сома Қазақстандағы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%-нан, яғни 28876 теңгеден төмен болса, жанұя жәрдемақы ала алады. Атаулы әлеуметтік көмек мөлшері жан басына шаққандағы орташа табыс пен кедейлік шегінің арасындағы айырымы түрінде отбасының әрбір мүшесіне есептеледі. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін жұмыс пен қамту орталығына өтініш білдіру керек. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындау үшін өтініш бергенде тек қана жеке куәлігін өтініш беруші жеке куәлігін көрсетеді. Қалған мәліметтер барлығы электрондық базадан тартылып алынады. ЕГОВ порталы арқылы онлайн рәсімдеуге болады. Ол үшін ЕГОВ порталына
жеке өтініш ретінде өтініш жолдайсыз. 2020 жыл басталғалы бұл жәрдемақы 634 солтүстік қазақстандық отбасыға тағайындалған. Бұл 2530 адам. Жанұялар ай сайын тиісті қаражатты алып отыр, ал балаларға жоғарыда айтылған кепілденген әлеуметтік пакет, яғни ай сайын азық-түлік, 90 сайын гигиеналық құралдар, ал жылына бір рет мектеп формалары мен кеңсе тауарлары үлестірілуде. Сонымен қатар оқушылар мектепте тегін тамақтанады, ал қоғамдық көлікпен жүргенде жолақының тең жартысын төлейді. Осы орайда айта кеткен жөн, атаулы әлеуметтік көмек бір отбасыға әр 90 сайын тағайындалады. Егер 3 ай ішінде жанұя өзінің әлеуметтік әрі қаржылық жағдайын түзей алмаса, көмек қайта беріледі. Ал табысы артып, тұрмысы жақсарған жағдайда төлемдер тоқтатылады. Көмекке өтініш берген кезде міндетті түрде мекенжай бойынша тіркеу тексеріледі. Егер тіркеу тұрақты тіркеу болмаса, тұрған мекенжайында тұрақты тіркеу болмаса, онда әлеуметтік атаулы көмек тағайындалмайды. Тұрақты тіркеу болмаған жағдайда уақытша тіркеумен өтініш беруге болады, бірақ ол тіркеудің кемінде 6 ай сол мекенжайда кемінде 6 ай тұру керек, міндетті ол. Негізі атаулы әлеуметтік көмек алушылар 90 сайын жұмыспен қамту орталығына келіп, қайта өтініш білдіріп отырулары тиіс, бірақ пандемия тап беріп, елде жарияланған төтенше жағдай режимі мен карантиндік шектеулерге байланысты 2020 жылдың 2-ші 90-ында қаржылай қолдау жанұяларға автоматты түрде аударылған. Сондай-ақ, манағы төтенше жағдай кезінде жәрдемақының мөлшері 5%-ға артқан. Осыдан мынадай түйін жасауға болады. Мемлекет аз қамтылған азаматтарды, жанұяларды қиын шақта қолдауға дайын. Тек қолдау көргендердің тарапынан кедейліктен шығам, жұмыс істеймін, ақша табам, тұрмысымды жақсартам деген ұмтылыс болуы тиіс. Яғни отандастарымызға мұқтаждық пен масылдық ұғымдарын ажырата білген жөн. Сіздермен болған Ашық әкімдік бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Саят Ермек. Келесі сенбіде жүздескенше күн жақсы, жақындарымызға жанашыр болайық.